армысыз ағайын әдебиетке сенсация керек емес деп кім айтты біз өзімізде кешегі күндері әсіресе нарық кезінде сенсациялық сюжеттерді қуалап шығарма жазған едік ал енді бүгін қарап отырсақ ол бірте бірте кейінгі ә, планға ысырыла бастады біздің арамызда отырған белгілі жазушы қуандық түменбайды сенсация қуып әңгіме жазды деп ешкім айтпайды өзі әзілдеп айтқанда сақалын алмаса хемунгейге ұқсайды бірақ жазуы қазаққа. қазақтың қоңыр бір жазушысы деуге болады бірақ осыдан 20 шақты жыл бұрын ә, адам деген бір әңгіме жаза қалып еді сол қоғамның қарсылығына ұшырады біздің алдымызда міне қуандық түменбайдың алты том кітабы жатыр біреуін көрсетейін осы алты том кітапты және жаңағы адам деген әңгімені талдауға жиналып отырмыз үркерге автор қуандық түменбайдың өзі белгілі қоғам қайраткері хасен қожақымет, белгілі танушы ғалым мамай ахетов қонаққа келіп отыр үркерге қош келдіңіздер қуандық аға бірінші осы әңгімені адам деген сол қоғамда шу тудырған әңгімеңіздің тарихынан бастайықшы ә, кімге жақты кімге жақпады ә, неге бұл әңгімені сынады неге сіз осы әңгіме үшін құқық қорғау орындарының алдында жауап беруге мәжбүр болдыңыз енді өткен ғасырдың 95 бесінші жылдың қазан айында қазақ әдебиетіне шыққан әңгіме адам деген 25 бес жыл жиырма болды содан сонан кейін біраз адамдар жақсы қабылдады мынау өзімнің қаламдас достарым әдебиетшілер біраз адамдар мына егде тартқан адамдар біртүрлі қабылдады мм кейінгі жастар олар ауғанстанның қызып жатқан кезі өзі ауғанстан деген шын мәнінде осылай екен ғой деп олар анау ә, адамның табиғи болмысынан көрі соғысқа көбірек мән берді ауған соғысына көбірек мән берді сол әңгімеңізді газеттер сынады бұл жерде жаңағы менің кейіпкерімнің әкесі қазақ анасы орыс кейіпкерді ауғандықтар тұтқынға алып екі қол екі аяғын кесіп парашютпен өзінің жеріне тастайды сен енді сол қол аяқсыз соғыс өз жеріңе барып деп ол кейіпкеріңіздің басын ашып алайық өзі әбден берілген кеңес одағына соны ана ә, үлкен командир айтады сол бір төбені минометпен атқылабақ ақ талқанын шығарайық дегенде жоқ мен солдаттарды бастап барып соларды өзім қолға түсіремін деп ерлік жасағысы келеді орден алғысы келеді медаль алғысы келеді сөйтіп барған кезде өзі тұтынға түсіп қалады тұтынға түскеннен кейін екі аяқ екі қолын кеседі де онда да ә, бағанағанда анаша беріп көз алайып жатқан кезде өң мен түстің арасында екі аяқ екі қолы сол жерінде бір сұмдық қылып суреттейсіз ғой адамның жанын шошитындай қылып оқырман бір кішкене тітіркеніп қалады демедіңіз бе енді бұл сол менің кейіпкерім социалистік қоғамның патриоты ғой м ага. ол барлық уақытта алда жүру керек мхм ага. кеңес армиясының офицері болып та алда жүру керек м ага. ол тұтқынға түсемін деп ойлаған жоқ м ага. ол мен жаңағы өзіңіз айтқандай отанымды қорғап марапат алу да, ойында бар сүйген қызы надеждаға батыр болып ойында бар өзінің жаңа қосылған жары жас жары бір ақ ай болған екеуінің қосылғандарына бұлар өзі мәскеуде өзі, өзі оқиды бұл жігіт і кәдімгі офицерлік училищеде оқиды сөйтіп бағана надежда деген қызбен танысады екеуі үйленеді сонда ана қыз айтады сені ешқайда жібермеймін дейді себебі біздің баламыз болады дейді соған қарамай бұл ә, отан алдындағы борышымды атқарам деп ауғанстанға кетіп қалып сол жақта арандап жүрген жігіт қой қайтып келгенде бағанағы надежда ажырасуға арыз береді себебі екі аяқ екі қолы жоқ бұны не істеймін дейді ғой ал енді ә, мен тіптін қарасам оқырман ол жеріне де қо қоғамның кейбір мүшелері оған да қарсы болмаған енді оқырманға түсінікті болу үшін айтайық шешесі орыс әкесі қазақ енді өзі бағанағы басқа ұлттан әйел алайын деп отырған жігіт қой енді жаңағындай жағдайға ұшырап отыр енді сөйтіп әке шешесінің қолында қалады ғой домалап томар ұқсап сонда әкеп кеудесіне ленин орденін тағады сонда анау ыыы ә, ленин орденді аузымен тістеп алып мойнынан алып лақтырып жібергісі келіп ә, тістелеп ары бері жұлқылап әлек болып жатқанда әкесі келеді сонда анау айтады маған орден керек емес маған әйел керек дейді дау осы жерден басталып отыр осы жерден айтыңызшы біздің мына мұсылман қауымы мұсылманға жат қылық деп есептеді жаңағы маған орден керек емес әйел керек деп ленин орнын шайнап тастайды ғой аузымен содан кейін енді әлі оқырман түсін көрермен түсінбей отыруы мүмкін ыыы ә, әйел керек дегеннен кейін бұны әсіресе шешесі дәрігер Де ол түсінеді енді ол бір кәсіп жағынан қарап отыр сөйтеді де ана күйеуіне айтады баланың әкесіне қазаққа бұған бір көшеден жезікші сатып алып келейік енді қайтеміз дейді сөйтеді де жүз доллар береді көшеден ііі біреуді сатып алып келеді ыыыы шындап келген кезде оған да қарсы болып отырған жоқ иә оқырман иә содан екінші жолы әкесі кішкене ыыы қаржысы аздау тіптен ол жүз доллар тұрмақ өздерінің кәсіпкер ә, іі тамағына Ақша нәзер тауып отыр әрі кішкене сараңдығы да бар келесі жолы анау бір нәрсенің дәмін татып қалғаннан кейін айғайлайды бағанағы наташам неге келмейді менің дейді надеждам иә іыы сөйтеді тағы да маған әйел алып келіңдер деген әңгімені шығарады сонда ә, ана дәрігер ғой шешесі ә, сол келіп балаға айтады ғой мүмкін сенің қажетіңді мен өтермін деген сөзді айтып жібереді сондағы бір әңгімені ақтайтын нәрсе ана бала сол кезде есін жиып алады есін жиып алады да мен не істедім қандай жағдайға жеттім деп столды орындықты басымен тоқпақтап өкіріп жылайды әңгіме осымен аяқталады ана ештеңе істеген жоқ әшейін бір диалог қана кетті болды бәрінің қарсы болып жүргені сол ғой иә мүмкін сенің тілегіңді мен орындармын деген бір сөйлем сол маған таяқ болып тиді жаңағы бірнеше газет қаралап жазды тақырыптары масқарай, сұндығай деп қойған жарасқан гра әбдірашев ағам эпиграмма жазды Мапастан сынды мәңгіге қалам деп бәлкім ойлады адам деп жазып әңгіме сотталып кете жаздады деп ал енді мен бір қоғам қайраткерінен содан кейін бір әдебиетші ғалымнан осыны сұрайын содан кейін сіз әңгімеңізді жалғастырасыз <laughs> қасеке осы көңіліңізге қонды ма осы әңгімені оқыдыңыз ба мен бұл қасекеңді шақырып отырған себебіміз ыыы ә, бұл біз сіздің романыңыздың кейіпкері сізде өзі екі шығармаңыздың кейіпкері белгілі біздің қоғамға біреуі асқар жұмаділдаев төрт амал тіршілік деген хикаяттың кейіпкері оны мына мамай жақсы біледі екіншісі бекеттегі бейкүнәлар бейкүнәлар романның романының кейіпкері міне хасен қожахмет ал енді осы кейіпкеріңіз не дейді екен жаңағы әңгімеге байланысты жазушы болғанмын публицистпін анадай көркемдеп әрине мен жазбаймын нақты қиялға берілмейміз біз жаңағы ja, сюжет көкейіңізге қонды Сюжетті ма? осы хабар болады деген соң де алтыншы томнан қарап шықтым әңгіме енді бұл жерде соғыс мәселесі жақсы жазылған және мына жастарға әскерилерге үлгі алатын нәрсе бар бұл әңгімеде бұйырды екен деп немесе орденгел қызығып өз жанын қиындыққа бекер салу дұрыс емес екенін оқиды үкімет бұйырды екен деп немесе өзін таламп, өзі таланып жаңағыдай басын қатерге тіккенмен ертең үкімет оған жауап бере алмайды өзі қор болып қалады барлық бұйрықты орындай беру ойлану керек деген үлкен мәселе әрине соғыстың жаңағы бірақ бір келіспейтіні мынау мұсылмандар ауғанстандықтар мынау қазақ жігітті әлде шатастырып алды ма метис болғаннан кейін ананшама қинады дегенге мен кішкене көңілім қонбады ол жер соңғы жағына келген кезде мен ыы мен де қартайып қалдым ба жаңағы тітіркеніп кеттім алдың күні оқығанымда ойпырмай мынау деп енді не дейміз шын мәнінде болуы да мүмкін ондай мен yeah. бір үш рет сотталғанда түрмедегілерден ә ә неше түрлі әңгіме естідім ғой сонда бір әңгіме мен де осындай әр елдің несі басқа ғой салты басқа дейді сондайлардың бәрін мынау қазақ оқырманына айту қажет па бөтен елдің бізге жат қылықтарын сол so өзіміздің де қазақтың психологиясын so сол бұзып алмаймыз ба әңгіме жақсы бірақ түйініне қарсымын дейсіз ғой түйініне сол біздің қазақ оқырмандарына жаңағыдай біздің мінезімізде, yeah. дәстүрімізде иә yeah. жоқ нәрсені айту yeah. қажет емес сияқты жақсы мына ыы біреулер ой, ойлап қалуы мүмкін бұны бір натурализм деп сіздерде енді солай болдыңыз ғой менің естуімше сіз байқоңырда жер астында ракета боядыңыз иә иә сондай бір жерде болдыңыз де? шамасы бір иә yeah? Yeah, ә, ә, бір ядролық қаруға okay. қатысты жерде болдыңыз енді жаңағындай сұмдықтар сойқандар бәрі өмірдің шындығы яғни өмірдің шындығын сол қалпында көшіру деп ойлап қалуы мүмкін ал бірақ қазір бір термин көп қолданылып жүр бұл гиперреализм деген натурализм емес шындықтың шындығы яғни бетті аймандай қылып айту деген сол гиперреализмге келіп тұр деп ойлаймын бұл сипаты жағынан ал енді біздің қоғам қайраткерінің сөзін жаңа тыңдадық ал енді ыыы ә, танушы ретінде ә, әдебиет танушы ретінде сіз не дейсіз мәке менің ойыма мынадай мәселе келеді мына біздің ауыз әдебиетінде қылыштың үстінде серт жүрмейді дейтін сөз бар бұл мәселе жаңағыдай адамның ақылына кірмейтіндей жағдайлар болған кезде адамды жаңағыдай дәрежеге келіп бөлшектеу мен айтар едім мына діни фанатиктер одан да зорды жасайды дәл ауғанстандағы қазір мына сириядағы жағдайлар адам егер мына надандықтың шырмауына батқан адамдар олар одан да зор нәрсені жасайды сонда осындай ә, қоғамның өзі, ә, қоғамның өзі ә, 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 бұның тағдырының өзі осындай шектен шығуға барған кезде адамның өміріндегі принциптер бұзылады яғни қылыштың үстінде серт жүрмейді деген секілді yeah. барлық принциптер мына ең соңғы сөйлем олар өздерінің отанын қорғап жатқандар иә yeah. ең соңғы сөйлем бұл дәл солған басты мәселе ол жерде емес еді басты мәселе бұл шығарманың басындағы адамдардың қоғамның осыншалықты жердің бетінде қарапайым ғана нәрсені адамды адамның өлтіруге болмайтындығын енді соны қолға түсірген адамның анадай томар жасап бер қарай қайтып тастау деген сөз былай қарасаңыз адамның ақылына сыймайтын дүние солай ғой енді соның бәрін басынан өткерген адамға одан кейін еш нәрсе қорқынышты да емес одан кейінгі мәселе негізгі айтайын деген салмақ сол жақта жатыр міне мынандай нәрсе ал соңғы сөйлем бұл ананың көлеңкесінде қалып жатыр біздің заманымыздың шындықтары әуезовтің абай жолы романының алғашқы нұсқасында осындай нұсқа болған кәдімгі ер азамат екі батыр әйелдерін осындай біз бұғын, бұрын соңды ешкім жасамаған бір достықтың айрықша белгісін көрсетейік деп е, онда міне осындай бір өзіміздің жарымызды алмастырайық деп соны жазғаннан кейін алғашқы версиясынан кейін ә, сыншылар айтқаннан кейін мұхаң мынау шын мәнінде бұл әлемдік оқырманға жол тартатын дүние емес екен деп кейінгі нұсқасында осыны алып тастаған ол қазақтың бір батырлары ол мына ғылыми комментарий елу томдықтың ішінде бар соның ішінде неліктен бұл тарихта болған оқиға mm -hmm. сол сияқты мына бұл жерде де басты мәселе шығарманың соңындағы мәселе емес деп ойлаймын бұның алдындағы адамның ақылына санасына сыймайтын дүниені соның шешімі бұдан кейінгі ы мыналардан кейін еш нәрседе қорқынышты емес дегенге мен соны әсіресе адамдардың назары осы соңғы сөйлемге ғана көбірек ден қойылады Үм. ал мәселе мен ол ой жерде ойланбас едім мәселе бұның ар жағында және анау астарында жатыр шығарманың мына несіпбек дәутайұлының шал деген бір әңгімесі бар сол шал деген әңгімесі сюжеті осыған ұқсас бірақ онда басқа ыыы ә, бағанағы әкесі мен баласы ғой баласы нашақор болып кетеді сол нашақор болып жүріп көшеден ертіп келген қызға әкесінің көзі түседі сол әңгімені жазған ол енді қоғамда жақсы бағаланды а бірақ мына жерде бізге шетін келіп тұрғаны жаңағы бір ауыз сөйлем болып тұр ғой әйтпесе әңгіме ә, қарапайым артық суреттеу жоқ ә, сізге қарсы болғандарды білдік ал енді сізді ақтағандар болды ма жақтағандар болды ма содан кейін тура өзіміздің өзімізге ішімізге сыймаған осы әңгіме стокгольмде ә, сыйлық алды деп естідім иә осының тарихын бір айтып беріңізші бізге сабақ болсын бәрімізге бұл өзі пікір көп болды соның ішінде талдықорған облысы ақсу ауданы ілияс жансүгіров ауылында мұғалім болып істейтін бір жігіт алмат жалбағаев деген иә аты белгілі жігіт і мектепте мұғалім сол жазушылар одағына хат жазып ыыы әңгімені талдап уа адам сен кімсің деген мх жаңаы мақлы. мақала мақала біразына енді сол өзінің пікірі ғой мінекей әбден сарғайып кетті өзі сол жігіттің бір пікірінен бір үзінді оқып берейінші хатының соңында былай дейді ыыы бұл арада жазушы қатты кетті шектен асты дерсіз онда қателескеніңіз бұл жазушының қаламынан туған сұмдық емес өмірдің өзі осыған әкеп тіреген бүгінгі күннің бүкпесіз жексұрын шындығы <laughs> бұнда шындықтың түп жазығы жоқ бар айыбы шоқан әлімбаевша айтсақ ең адалы айтылған ой және шындық қашанда табиғи екендігінде адамның табиғаты күрделі адамды әшкере ететін өзінің нәпсісі Ө... жазушының шындығы өзінің жан әрі беріден соң жүгенсіз кеткен қоғамдағы түрлі дерт мерездерге қарсы наразылығы деп білеміз дейді алмат осы жігітпен мен әлі кездескен жоқпын 25 бес жыл болды тек бір ақ телефон арқылы сөйлестік бұл мақала қазақ әдебиетіне шықты 25 бес жылдан кейін ол шыққанда да ал енді шетелге қалай барып жүр бұл әңгіме біздің бір агенттеріміз стокгольмде әдеби агентіміз иә yeah, әдеби агентіміз стогольмде қысқа әңгімелердің конкурсы өтеді соған қатысыңыз деді сосын мен осы әңгімеммен бір роботтың соты деген бір бір жарым беттік әңгімемді жібердім сол осы екі әңгімем сол стокгольмнің жаңағы несінде ә, әдеби бәйгесінде финалист болыппын мына қағазды маған Қа берді а бәрекелді иә сол орысша аударылып ы новое поколение газетіне шықты ағылшыншаға аударды бір жігіт сөйтіп енді біраз сенсация болды бәрекелді мына бір әңгімесі арқылы қуандық түменбайдың қандай жазушы екенін білуге біраз күш салдық біраз талпындық біраз нәрсеге көзімізді аштық иә ы бұл әңгіменің ұнаған оқырмандары да бар екен ал енді осы әңгіме басқа шығармаларына да ыыы ә, ұқсайды осы кісінің табиғатында жаңағындай бір тым бір қоғамды бір дүр өткізетіндей бір сенсациялық бір ә, нәрселер болмағанның өзінде бұл кісі өмірден көбірек алып жазады иә мына бүгінгі заман бүгінгі өмірдің шындықтары соның ішіндегі жаңағы біз айтқан екі шығарма ә, осы асқар жұмаділдаевқа байланысты төрт амал тіршілік Yeah. сол хикаят қалай болып шықты осы а, көз алдымызда жүрген ә, белгілі математика көз тірі математикке хикаят арнап шығару өзі сирек қой енді шығарманың атынан да оның ішіндегі кейіпкерлерден де ә, аттары әрине бұл ә, прототипі сол кісі болып алынған оның ішіндегі енді біз әдетте кімді білеміз әдетте қоғам қайраткері сөйлесе сөздің шешені ойдың көсемі математиканың білгірі әлемдік деңгейдегі ғалым тек қана осы жағын білеміз ал енді осы кісінің ыыы ә, ішкі мәселелері Құх. ол кісінің осындай тұлға болып қалыптасуы шыққан жері оның әкесі ата анасымен қарым қатынасы оның өзінің жарымен қарым қатынасы өзінің дүниеден озған перзенттерімен қарым қатынасы қысқасы оның тағдыры дейсіз ғой оның тағдыры жеке адами ә, адами тағдыры осы шығармаға негізгі арқау болған әрине ол кісінің былайынша адамдар әртүрлі мына википедиядан тағы басқадан осы жағын білуі мүмкін ал бірақ бұл кісіні қалыптастырған бұл кісіні осындай жасап шығарған орта ә, анау тамыры еш уақытта ол жақтан өзі өмірде де солай асекең өзі сол ыы ә, шиелінің қызылорда облысының соның ә, ең берілген бірінші патриоты десем болады осы шығармада осы жағы көрінеді және бұл кісінің мынау жайшылықтағы жетістіктерінен гөрі бұл кісінің ішкі ыы толқыныстары өмірдегі адам ретіндегі тең сен қанша жерден өмірде басқа салада жетістіктерге жеткеніңмен өмірдегі тағдырдың салған алдындағы қалған, кедергілерден бәрінен де сен әлгі жұрттың барлығы қандай әлгі алла Барисынан айтатын әрі жұрттың бәрі секілді дейтін бір атақты әні бар ғой ба, сол секілді қалған өмірде асекеңнің өмірде сол шығарманың ішіндегі жапал өмірде сондай жарынан айырылуы ол кісінің қазір енді басымыздан өтіп жатқан мына пандемияның жағдайында бұл бір аса өзекті немесе өзінің ұлынан сосын елден көшіріп кез келген қазақтың басында бар мәселе ата анасын үлкен қалаларға қарай көшіріп алып келген кезде осы бір қарама қайшылықтар олардың бастарынан өткеретін психологиялық алпыстан жетпіске келіп қалған адамдардың ә, жерде отырып тамақ ішіп жүрген адамның столдың басына қақиып отыруы мен өзі көп мәселеде осыны жерде отырған адамдар тек қазақша ойлайтын сияқты столға отырғаннан кейін ол қалалық болып бұрынғы ыы ә, ауылдық далалық қазақтық ойынан ажырайтын секілді болып көрінеді өзі маған бұл қалалық ә, даланың адамының ауылдың адамының қалаға көшіп келу осы мәселелер бар бұның ішінде және қуандық түменбайдың енді бұл кісі шығармашылығында барлық мәселе деректі болып келеді бұның мен ар жағында бұл дәл сол адамға тікелей қатысты болмауы мүмкін бірақ жинақ образ жасаған кезде сол адамдарды мен сол өңірде туып өскендіктен соның ішіндегі кейіпкерлердің бәрін мен іштей танып отырамын одан кейін кейінгі келіп мына физмат школда оқып жүрген кезіндегі ішіндегі кейіпкерін олардың да барлығы маған таныс өмірде бұл енді бір жағынан ыыы кейіпкерін жақсы білгендіктен екіншіден авторын жақсы содан кейін сол өңірді жақсы білгендіктен болу керек бұл кісі өмірдегі кейін уақыт өткеннен кейін кеңестер одағы деген қайтып келмейтін дәуір кейінгі заман адамдары үшін сол кезеңдегі адамдарды ненің мазалағаны өте қызықты болады өйткені біздің қазір бүгінгі жазып тарихты жазып жүргендеріміз бір қызық секілді болып көрінуі мүмкін Үйі. бірақ қазіргі қанша дегенмен ол тарихты жазып жүргендер бұлар қиялмен жазып жүр ал бұл кісі өзі ортасында болған өзі естіген өзі бойымен бойынан өткерген нәрсені жазып жүр болашақ адамдар үшін кеңестер одағындағы адамдарды не мазалады олардың махаббаты қалай болды олардың сезімі қалай болды деген сол тұрғыдан келгенде бұл кісінің шығармашылығы өте деректі және қай жағынан алып қарағанда да толыққанды дүниелер дұрыс мына қуандық төменбайдың ә, шығармаларының ішіндегі өзі шоқтықты бір дүние осы төрт амал тіршілік енді атының өзі айтып тұр төрт амал yeah. көбейту қосу Она, алу кейіпкерінің өзі ол математик қана емес жалпы біздің қоғамның өмірдің тағдырдың амалдарын іздеп жүрген адам ғой қазіргі пікірлері содан кейіпкерінің табиғатын жақсы ашқан ғой ал енді екінші романы екінші романның кейіпкері Қожа қожахмет жаңа. өзі кейіпкері өзінің авторына қарсы шыққан ә, адамды бірінші рет көріп отырмын бірақ дегенмен де роман сізге ұнады ма қуандық төенбайдың сол өзіңізге кейіпкер етіп алған романы ә, бұл романға дейін деректі хикаят жазылған қуандық сол тоқсаныншы жылы қанат қызық ұшқыс деген тоқсаныншы жылы кездесіп сол менің әлгі ағы неше түрлі ыыы сотталған құжаттарым жаңағы таратқан жетпісінші жылдар үн парақтарым мақалаларым солармен танысып газетке шыққан алдында мен босап келген соң содан кейін сол хикаят жазылған енді маған нақтырақ сол хикаят дұрыс меніңше енді романда әрине көркем жерлер өте көп өзі. сізге ұқсамайтын жерлер де бар ғой бар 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 иә мысалы анау әскерге консерваторияны тастап әскерге кетіп қалу деген мәселе енді сол жерлерде енді ол консерватория емес бұл мен училищеде чайковскийді оқып жүрген кезімде болған оқиға енді шығармадан йд алмайды ғой? осы қуандық төмебайды қалай бағалайсыз жалпы жазушы ретінде шығармалары оқылымды ма жаңағындай елең еткізетін жерлері әр шығармасында әңгімесі болсын өте дұрыс байқаәр барлығында бір сондай жер бір деталь бар иә иә бір өмірлік материалдар yeah, yeah, yeah. бар мына қазіргі уақытта өмірлік материалдарды алып жазған шығармалар бұл кісіде енді араласпайды бірақ бағанағы сіз айтқандай деректі дүниелер көп yeah. одан кейін бұл кісіде ішкі еркіндік бар аха uh -huh. сыйлық үшін атақ үшін uh -huh. біреудің көңілінен шығу үшін ешуақытта олай жазылмайды шығармалар ішке еркіндік дегеніңіз осы еш уақытта өзі қазақта бір сөз бар құдай тойдырып қойған дейтін о бастан бұл әлгі ешкіммен бәсекеге түспеген өз бетімен жеке шапқан сол тұрғыдан келгенде шығармалары осы тұрғыдан сәтті болып шығып отырады енді мысалы жаңағы әңгімеде әлгі сөз бар ғой иә бірақ әлгі сондай қиыншылықты көрген соң сол мал болып кетті деуге келмейтін ең соңында әлгі жігіттің әлгі айтқанды орындамай басын орындыққа ұрғаны сол рухы оянып тұрғойдсп адамшылығын сақтап қалғанын білдіреді деп ойлаймын бойындағы ой, бүкіл идеологияны аластаған сияқты болып тұр ғой иә ал енді маған ана роботтың соты деген ыыы қысқа ғана әңгіме екен бірақ сол ұнады өйткені ана робот айтады мен барлық қызметтерімді атқарып жүрмін істеп жүрмін бірақ неге менің тілім жоқ барлық адамның істейтін нәрсесін мен істеп отырмын бірақ менден өз тілім болу керек қой өз әнім болу керек қой деп талап еткені үшін роботты соттап жібереді дейді әдемі әдемі мұқабасымен алдымызда жаңағы мен айтқандай үлкен жазушылардың суреті сияқты суретімен алты том кітап жатыр ә, бүкіл жазғандарыңыз осы алты томға сыйды ма сыйған жоқ ол өзі бұл өзі 2014 мың жылы шыққан кітап қой А! -ха оған дейін біраз нәрселер жазылды сыйған жоқ бұл өз жаңағы аяқ астынан дейді ғой иә жоғарының жоспарына еніп қап, аяқ шыққан дүние біраз нәрселер бар тағы да м жаңағы кірмей қалды иә қанаты күйген қызыышқы ол енді деректі повест қой басқа төрт амал тіршілікте бір айта кетейін бұның ішінде енді жаңа айтты ғой санның анасы қосу мен алу дейді mm -hmm. а, математик жапал а, бұл желтоқсанға да қатысады иә yeah. желтоқсанда мұнда сөз болады Халқоздың тарауы сөз болады yeah. а, сол өткен ғасырдың соңында жазылған дүние ғой иә yeah. тараған кезде математик жапал бірден әке қалаға көшіріп алады Халқоз тарады енді күндеріңді көре алмайсыңдар деп сөйтсе қаладағы күн қолхоздан да жаман екен mm -hmm. қымбатшылық қайтып көшіп кетеді ауылға мен енді сол уақытқа сол баға беруге тырыстым сол өтпелі кезең ғой иә yeah, өтпелі кезеңге баға беруге тырыстым ал енді жаңағы бекеттегі бейкүнәларда бұл өзі түрме тақырыбы маған жақын. Үгі. біздің бір жақын ағамыз өзінің ұлттық намысына тиген саратовтан қыдырып келген бір орысты шиелде алқымнан тартып жібереді сөйтіп атып алады иә yeah атудан кейін ұлы отан соғысына қатысқан екінші топтағы мүгедек қызыл жұлдыз ордені бар 15 жылға ауыстырады жұмабай батыр деп халық yeah. иә халық жұмабайдейд түрме тақырыбы мына басқа көрші мемлекеттерде әсіресе мына ресейде жақсы бағаланады екен анау варлам шаламовтардан бастап сол аузына қарап өсті бізде бағаланбайды түрме қорқады жаңағы мысалы біздің ауылда мүмкін шындықты жартылай айтатын шығар содан поыз жолдың жағасында біздің ауылымыз пойыз жолға uh -huh. ойнап өстік ә yeah. төретам станциясы дейді оның uh -huh. төретам дегеніміз байқоңыр uh -huh. оның дәл түбінде байқоңыр uh -huh. сонда жаңағы терезесі тор тор бір вагондар кетіп баражатады uh -huh. бұл түрме пойыз вагонзек дейді зек дейді оны поез зек дейді вагонзек вагон зек, вагон -зек. қасекеңдер сол жүрген иә yeah, бердібек соқпақбаевтың өлгендер иә yeah. қайтып келмешісінде бар ғой иә yeah. балық тұздалған балықты yeah. жегізіп жегізіп артынан yeah. су құйып бермей қоятын yeah. енді қуандық төменбай ойлаймын енді түрме тақырыбы деп ондай романдағыдай ондағы шындықтың барлығын айнытпай жазатұғын болса жаңағындай оқырмандар кейбіреуі түтіп жеп қоюы мүмкін мына yeah. жазушы деген кейде осындай ұстараның жүзінде тұрады бағанағындай ыыы ә, от пен судың ортасында қыл көпірдің үстінде тұрғандай қылпылдап тұрады міне қуандық төменбай осындай жазушы мына алты ә, томыда өмірлік материалдарға кейіпкерлері құрылған бізде жазушыларды қазір сынайтын ә, бір нәрсе ә, бүгінгі күнді жазбайды дейді ал мына бүгінгі күнді жазып жүрген а, кө мына кейіпкерлері көзі тірі арамызда жүрген адамдар біріміне міне ортамызда отырған Ә, осындай кейіпкерлерді жазып жүр біз көріп жүрген оқиғаларды жазып жүр тіпті бір сенсациялық жағдайларды да жазып жүр қай жағынан алсаңыздар да оқырманды қызықтырып осы кітаптың жарнамасын жасап жіберуге болады кітап оқыңыздар ағайын